бір жаңалықта Ақтөбеден керуен келіп кетті, бір 10 шақты адам. Мен оларды қарсы алып, жаңағы олар деген жаңа Аян мен Абылайхан YouTube-тан көріп отыр екен. YouTube-тан көріп, жаңа Абылайхан баланың басына жираттап барып көріп, әдейшіге арнап келген. Құрбандықтарын өз үйлерінен шалып, осы Астанадан сол жаққа барып келді. Мен барып, жаңағы гид болып қасына барып келдім, біраз қалай тапқан мен айттым. Сонда Құран оқығанда жерде оларға ақпарат түсті. Бұл жерде көкпен жаңағы байланыс бар екен дейді да, үш бұрышты көпкен байланыс. Дұрыс айтатын, абайдың үш бұрышты деп. Аққу бар екен арасында, сонда не түсі батыр, сонда ақпарат түсті. Көпкен байланыс бар екен, және де дейді, бұл жүрге келгенде дейді, еркектер үстем болу өрік дейді, еркектердің саны көбірек болу өрік әйелдер. Дұрыс айтатын, мәнекі. Сосын жаңағы айналасын қоршап қойған қазы, сол жүйеқтан әйелдер аттамасын дейді жаққа қарай. Аға, мәнекі, онда жазып қою керек дұрыс. Енді біздер жеті еркек болдық па, жетеу сол жаңағы аққудың бір айтқаны, жетеуімізде Құран оқу керексің, сол жетеуіміз отырып оқыдық енді. Барымыз білгенімізді әйтеуір айттық, оқыдық, сондай сізге сол сәлемін жеткізіп жатыр, рахмет. Дегенде енді бірақ енді мынандай қазір қағида, мені міндетті түрде тану, мені бірде бір жақсы көру ол міндетті емес та, керегі де жоқ. Мен көптің алдынан шығып, жұрттың бәрі көшеден мен амандасқан қаламаймын да. Мен де халқың арасында белгісіз өзімше бір пенде болып жүргенді қалаймын. Өйткені мен де тамақ жеймін, мен де базарлаймын, пендемін. Солай жүргенді қалаймын, сондықтан бір жерде бірақ қағида бар. Қазір кімде кім, мейлі қандай сен, кәрімет, ғалым бол, ғұлама бол, бәрі айналып келгенде әбілістен бәрі жеңілесің. Өйткені әр сана отырған білімдердің ішінде бәрі әбілістің теріс ойы тұр. Мына кейбір аққулар бар, небір зерттеп жатқандар солар айтады да, мен ана Толстойды оқыдым, пәленді оқыдым, түгенді оқыдым, әлемнің философтарын оқыдым, сөйттім де мен өзім пайымдадым дейді, мен ойладым. Яғни мен қазіргі жағдайым мен дұрыс екен деп, сонда сол білім арқылы қазыққа қағып отыр ғой. Сен үйде отырып ақ, сен кәрімәтсің, сен осы біліммен ақ, сен рухани жетілгенсің. Мен жан-жағыма қарам дейді, алдарың бәрі дұрыс емес. Мен енді мына тақуа ұстанып отырмын, намазымды оқимын, менікі осы дұрыс екен. Енді маған тіптен мына аруақ өйтіп жаңағы зираттап, сендер сияқты мен оны қуудың қажеті жоқ екен дейді да, сондай мен пайымдан сол енді білімде тұрған үбіс себебі осының әлем білімнің арасында осындай тығып жіберген. Қазір бәрі солай ойлайды. Сол сияқты мына Нақшбандидің өзі алтыда, мына Нақшбандиліктер, мына тарихатшылардың өзі белгілі бір адамға қазық байлап болғанда, сендер білімді болсаңдар бол, сендер сопсыңдар, сендер бітті, ана пір арқылы Құдайға жалғанасыңдар. Бұл да әбілістің бұл қазығы. Енді мына ненің масхабшыларды Құранда бұл масхабшылар тұрған тарихатшылар, қазір мына латын таңбасында не айтқан, опты, осылардың бәрі аяттары тұр да Құранда. Қанды ашықтан ашық аяттар тұр. Мысалы дейді, арабының түскен белгі, арабыңнан белгілер түскен кезде дейді, олар дейді, өзіндегі білімдерді мардымсың дейді, тәкәпірланын дейді, менменден ет дейді, сосын Алла олардың жүректерін мөрлейді дейді. Көрдің бе? Олар өздеріндегі алған біліміне кәдімгі соған мардымсып тәкәпірланады дейді. Бірақ арабының белгісін дейді, арабының белгісі деген не? Арабының білімі ғой ол. Соның белгісі ата жолына түсті, білімін жаздырды, алтыншы кітап қалған кезде Ибліс келіп мен қолымнан алды, жеңдің деп. Демек, сол ата жол білімі арқылы кез келген, осы ата жолын тақуалық ұстанған кез келген адам, ол Ибліспен артады, яғни теріс ойды жеңіп шығады деген сөзді. Сонда теріс ойдың өзінің оқыған білімдерін ол қорталады. Анаусы дұрыс, анаусы. Яғни өзінің қорытқанда оның көпшін түс көріп, ананы ажыратып тастайды. Анан қанша еске түсірсе де, ана теріс нәрсе оның есіне түспейді. Оң нәрсені ғана ес деген сол ғой. Қазір көбісі осында екі естіді, ол бір естілікке келу керек. Бір естілік қана ата жолын білімде. Сондықтан жаңа тұрғаннан көріп келген аққу болсын, анау басқа келіп жатқандардың бәрі Аллахан, осылардың көбісінде білім жоқ. Ата жолын беріп тұрған білімді өзінің дәрежесіне меңгермегеннен кейін бұларда екі естілік бар. Керінше ол жан жақтан білім алған, олар осындай төменгі дәрежедегі осын көрдік, осылай қылдық деп та бұнда бұл Ибліс енді осылай қылып сала береді. Абылайхан атаның басынан келтіріп қайта жұртты сондай сала береді. Бірақ бұл жердегі олар басқа ақпарат алу керек дегенде міне шын аққулығында осы кілердің атынан осы кілердің аманаттарын басқа нәрселерді бізге ақпарат алып беру керек. Әнді тас тұр дейді да, біреудің көргені көріпкелдікте бар арасында бір тастар тұр дейді, тастардың сол жаңа қордың ішінде тастың қасындағы неде айналып жүр дейді да бір кісі.
Енді ол енді көрес, бірақ бізге нақты халыққа бізге беретін тарихи мағлұматтар, мына кісілердің кім болғанын, қалай айтқанын, біз шығармашылық керек. Ол зікірден жазылу керек. Сен зираттадың ба? Енді сол мына 17 адам біз бекерден бекер шығарып отқан жоқпыз ғой. Осы әйел адам болса, әйел адам, еркек адам, осылардың тарихынан хабар болар. Біз шығармасын жазу керек. Ол кім болды? Қалай соғысты? Қандай өмір сүрді? Дегенмен қысқа нұсқа болса да біз мағлұматтар алуымыз керек. Ал енді ондай мағлұматтар алынбағаннан кейін алынбады ма? Сен ананы көрдім, бағанды біз онсыз да айтылады. Нұрды көрдім. Ол төменгі дәрежесі қазір біздің. Бұл нұрды көрдім, бұл ана кісі келді, шапан келді, бұл бәрі төмен дәрежесі. Бізге нақты, өткенде бір ақ адам ғана түсті, ол мұна Абылай хан атаның батасы түсті, мұна Мұрат ханға түсті, сұңқарға. Сендер жаңағы билігің қу болса, жегендерің ұл болса, сендер қандай боласың деп, міне, сондай бата шығу керек та, ол да орта деңгей. А негізі әрбір неде біз ақпаратты толтырып отыруымыз керек. Сонда ғана халық бізді алға қарай сүйрей алады. Ал болмаса қазір ол зиратта айтқан ананы көрдім, мынаны көрдім, жарықты көрдім, ол жақсы екен деп сонымен кете береді. Ал олар әлі білім жетіспейді деген, әлі маңдай көзі толық ашылмаған деген сөз. Сондықтан маңдай көзі ашылғандардың өзінде біздің емтиханы бар қазір. Құранның өзінің емтиханы бар. Осыларға бірақ біз ғылым мектебін қазір аясын кеңітіп біз аша алмай отырмыз. Ғылым мектебі қандай болу керек? Ол ғылым мектебінде біз қазір біз оны айтып отырмыз. Ой, пәлен жерде Еуропада бүйтеді екен, үйтеді екен, ертең Жапонияда ғана қолыңды қалтаңа салып қойып отырасың, қасық саған беріп отырады да тамағыңды. Сондай дәрежесі. Роботтар шығарып отыр ғой. Осының бәрі біз не? Ол халықты аздыру, яғни еңбек етуді төмендету. Адам қимыл азарған сайын, өзін өзі адам қызмет жасамаған сайын ол азғындай береді, хайуандық деңгейге түсе береді. Ол денеден ғылымды жойып жібереді, жан өнбейді. Қазір сондықтан біз не істеуіміз керек? Қазіргі халықта мына жоңғарлық нәсілден құтылу үшін мына халықтар ешқашан да онан құтыла алмайды. Өйткені шығады анау автобусқа мінеді, жылы жерде жаздың күні болса анау мұздатқышты қосып қой деп айқайлайды, сөйтеді үйіне келеді, жатады, басқа қимылдамайды да. Ешқандай қалада қимыл аз болса жаңағы жүгіреді, арсын көрсін, оның бәрі ол қимыл емес. Мына ауылға көшу керек мінекей. Бізде ауылдарды көбейтуіміз керек. Біз мейлі қандай нәрсе болсын, мына темірге емес, оны қолмен істеуіміз керек. Сол қолмен істеген нәрселердің біз әлемге оның бәрі қазақ халқынан ем шипа болып дариды. Біздің ұстаған қазір міне сиырдың терісін неғып атыра илейміз деп илеңдер мінекей. Оған қанша қаражат шығын болса да оған қарамаңдар. Өйткені сатып алу қазір зауыттан алу оңай да, ал бірақ ана қолмен істеген нәрсе ол бөлек нәрсе болады. Біз қазір сол ғылым мектебінен сол жерде сол біздің өнер қазақтың түрлі саладағы мейлі қамшы өру болсын, мейлі қандай нәрсе болсын, аяқ киім тігу болсын, осыларды біз қайтадан жаңғыртуымыз керек. Ол жерде осындай қазір мінекей Астана кейін Абылай хан ата осы жерде болғаннан келгеннен кейін мына жан жақтан табы ашыла береді. Мына жан бұл Астана үлкен мына жаңағы зираттайтын орталық болады, рухани барлығы келіп Астана келіп тоғысатын болады. Сондықтан бұл жерде сондай сарай біздің тарихи мұрағаттарымыздың бәрі сол жерге жиналу керек. Сол жерде мысалы сен қазір ана жерін таныстырдың, ертең қан көбейеді, оның бәрін айбола жүгіре бермейді. Және ол жерде тарихи келіп сол жерде қалай болды, кімдер болды, осының бәрі тарихи мұрағаттарымызбен тұру керек мінекей. Соны айта кетейін деген жаңағы бір аққуға сол ішіндегі арасындағы дүние түскенде аян алғанда Абылай хан бабаға басы көтерілгеннен кейін көпшік алып бересің деген, төсек көпшік деп. Яғни ол айтып отыр, мына деген мына жерде жаңағы басы көтерілгеннен кейін мен сіздің жаңағы қорыңызға 200 мың салып жіберемін дейді. Келсеңіз қазір салып жіберемін дейді да. Бірақ басы көтеру керек дейді. Енді мына аттар жазылды ғой. Осылар басы көтерілгеннен кейін көтерілді ғой енді оннан аттар берілгеннен кейін енді деген бас көтерілді. Құран оқылды, ертең қатын Құран оқылды, бас көтерілді деген. Сосын тағы мынандай жағдай, қазір біздің әлі ақылымыз жетпей жатқаны, әліміз ой көзден бізде қазір қазақ халқында жеті сана жоғалып кетті. Сосын мынау біздің айтқан сөзін мен неге түсінбеймін, неге өтпеймін дейді. Көп жағдайда мен саналық деңгейде жазылды ата жолында, қиындай береді. 6-7 жазбалар ол саналық деңгейге көтеріліп, енді әрі қарай көтеріле береді. Мына рекарнация, мына жанның қалай келуі, біз өмірге қалай келуіміз, осылардың бәрі енді бүге шегесіне жазылады. Өйткені әлемдегі барлық білім қазір жинаған қазақ халқында. Ол бір болма. Екіншіден біздің қазақ халқының өзінің жоғалып кеткен нәсілдері бар. Біздің тарихымыз жан жақта. Мына Адайдың ұрпағы ғой, Мұхаммед Кәрім
деген бір шежіресі бар. Оны атын латынша жазады, мен атында түсінбеймін соны. Латынша жазып алады да, бірақ жетіспейді, мен талай ескерттім, үлкен кісі ғой. Сол енді бұл адамзаттың бәрі адайдан тараған, анаудан сөйтіп шежіре жазып, анау отпан тауында адай атамыз отпан тауында жатырып, сол бүлдіріп жүрген сол кісі. Бірақ енді қарасаң, тарихи мұрағат болғанда мән беру керек. Мына адай деген жазу бар, бұл Американың табылып жатыр. Канададан шығып жатыр. Осыған ешкім мән беріп жатқан жоқ та. Біздің тарихшыларымыз, тарихы жоқ бізде, мәңгүт бұлардың бәрі. Оларда ар намыс деген жоқ та. Осыны зерттеу керек еді ғой. Осынан мен енді осыны сұрадым. Сонда адай кім деймін? Адай деген бұл біздің сол нәсілдің аты екен. Бұл нәсілдің аты. Оны енді соны адайды, адай бұрынғы мына Америкаға сол құлық бірдің жүніс пайғамбармен бірге пирғаундықтардың бәрін, адам жегіштердің бәрін қуып барып, сойған тығып, мына майя дейді ғой. Сол мінекей сол майя мен адайлармен байланысты. Майя деген майя тайпасы ғой. Сол жерге барып кейін жүніс пайғамбар бұлар енді имансыз ел болып кетті деп қашып Жапонияға келіп жатқан ғой. Сол Жапониядан біз енді түбі жүніс пайғамбарымыздың топырағына келіп жерлеуіміз керек. Енді мен осы туралы дерек сұраған кезде маған аянның көрсетті. Мына қазір ғана бір алып бір жігіттерді көрсетіп жатыр ғой. Тон киген ғой. Осы қазір бір не жинап қазақтан. Дәл сонда үлкен сонда ұзын екен. Озын мына шекарадан өткізіп жатыр екен. Шекарадан өткізгенде алып сонда келіп жатыр да, олар алыптар болған екен бұрын. Сонда озын биік. Сонда енді қасында мен жүрмін. Сонда демек менде бір қатысым бар онда. Мен жүріп бекерден бекер жүрген жоқпын ба? Сөйтсе олардың біреуінде мынандай жалпақ алтын білезік, біреуінде күміс білезік. Ал тон киіп алған, аяқтарында кәдімгі саптама етік, бастарында мынандай тымақ сияқты қылып киіп алған, бірақ соларды қарап отырып жүзігі болмаса өткізбейді шекарадан. Өткізіп жатыр бері қарай. Қолында кімде біреуінің көрсем алтын жүзігі бар екен, таң қалып тұрмын да, жалып жалпақ қолына алтын жүзік салып, білезік салып алған да, білезіктері бар. Соның періштелер ғой. Сендердің ғана періштенде білезік болады деген періштелер сол періштелік белгі қолға білезік түседі мінекей. Сол енді сол әруақтар ғой. Солар беріп өтіп жатыр екен, шекарадан өткізіп жатыр. Яғни демек біздің қазақ халқында сол бұрынғы сол адай номадтық қой, енді номадтың келіп жатыр. Бұның сол ұрпақтар пайда бола бастайды, ол өмірге келе бастайды. Яғни оларда енді бір ерекше басқа бір сондай қасиет болады ғой періштелік. Сондықтан бұл жерде бір не соған біз қазір әйелдеріміз де дайын емес, біздің еркектеріміз де дайын емес. Біздің ата жолының негізгі мақсаты өмірге номадтық ұрпақтарды алып келу. Сол бір ұрпақ, сен мейлі қанша ұрпағың бола берсін, қазір сен ана әйелден ол арам тамақ бердің, оны сен бүлдіріп алдың ғой. Енді оны тегің бәрін жалғанбай тұр. Сен сол бір ертең қайттан жаңа сондай тоқал алып, сонымен өмірге бір ұрпақ болса, номадтық ұрпақ келсең, сенің ана балаларың бәрін тегі қайттан түзеледі мінекей. Сонымен жалғанады. Олдырған есік қой мінекей. Осыны қазір күттен бастап оны көбірек насихаттау керек. Біздің қазақты аман алып қалатын қазіргі осындай біздің тамейлік талай жесірлері бар, талай күйеуге тимеген әлі кәрі қыздар бар, талай осындай бақытсыздыққа ұшырағандар бар. Солардың бәрі сол әйелдері тақуалықпен қайттан тазарып дәлелдеп олардың тегінде тұрған үлкен бір сондай бір ділдің бір қуаты бар ғой ар жағынан. Соны қалай да тазартып жалғану керек. Қазір жағдай олар жылан болып жүр. Олар қаншық болып жүр тұрғаннан. Осыларды соны адам қылу керек. Сөйтіп тәрбиелеп, осыған да біздің мектеп керек мінекей. Мына осыған да біздің бір белгілі бір саясат болу керек тәрбиелеп. Сөйтіп барып қазір мына еркектердің тазару оңай. Небір әйтеуір тек еркектер бар азаматтар. Белін тазартып, оны құдай солар қоссан өмірге ұрпақ алып келеді мінекей. Біз қазақтың тегін жаңғыртуымыз керек қазір. Қазіргі мына отырған масқапшы әртүрлі дүниеде жүрген бұл мына өзіміз ұрпақтардан олардан түк шықпайды. Егер де мынандай жағдаймын, менен өз балдарым сондайдан көріп өзімді таба алмағаннан кейін, онан сайын мен әйелім өз балдарын әкеден ажыратуға осындай үлкен ібілістің қақпан қарсылық қылғаннан кейін мен шынында өзімнен емес балдарымнан қорықтым. Тұқым жоғалып кететін болды ау деп. Мінекей қазіргі шынында айналып келгенде құдайға шүкір, соған алла тағала маған уәде берді. Оның әрі ол туралы бұл салада әлі құпия көп нәрселер бар. Көбісін жазуға да болады, айтпай жазбай кететін нәрсе де бар. Оны мен мына оңаша сондай тәрбиеленетін еркектерге түсіндіруім керек та. Мына халықтың алдында айтылмайтын нәрселер бар әлі. Әрине.
Саясатта да айтылмайтын мәселелер бар. Бұл құпия, бұл құпия ол айтылса ұрланады. Олан біздің тұқымымыз ат. Сондықтан мына тек түзеу деген ол оңай нәрсе емес. Оны тек қана еркектер жүйді. Сондықтан әйел қауымы мейлі көп қой қасиетті, керемет, білімді, бірақ бір жерде біздің жоғалтып алғанымыз не болып тұр? Алланың елшісі айтқан, егер де мен Алла Тағаланың орнында үкім беретін болсам, онда әйелдердің еркектерге сәжде жасаған қалар едім деген. Яғни қазіргі біздің көп әйелдердің сәждесі жетімсіз. Сәжде деген не? Олына еркекке қызмет жасау, қалайда соның ризалығын алу. Осындай қазір керінше сол саған тамағыңды істеп, киімін жуып беріп жатыр. Бір уақытта міндетсініп отырып, мен саған таза тамақ осы сені бір ұнатса екен, бұл міндетсінуі бір. Я болмаса бір қателігін бетіне басып айта бастасаң, бір уақытта шап етіп кәдімгі өзіңе қарсы шабады. Жұрттың бәрі де жүр ғой, немесе соншама маған нең бар деген сияқты. Міне осының бәрі бұл сәждесін жоғалтып алады. Сондықтан қазір әйелдер осы қалайда соны сәжде жасау, бұл бәрі сұрауы бар. Сен мейлі қанша бала өсіре бер, мейлі қанша сен оған, бірақ сенің күйеуіңді мейлі сол өзіңнің пірім деп, егер де сені соны өзіңнің Алла Тағаланың маған осы аманаты деп соны мойындап, түсіндіріп мойындап, сонымен мейлі ол қанты қара десе, сенде қара деп сонымен келісіп өмір сүре алмайтын болсаң, онда сенің толық маңдай көзің ашулы да жоқ, ол қасиетті жоқ, жарыда тоқтайсың. Мен осындай жағдайды қазір көп дедім, осынан жығылып жатырмын. Өйткені керемет осындай аққуларым сырттан қараса, менің алдымда ешқандай әңгіме жоқ, бірақ түрлерінен көріп тұрады, үйінен ұрысып келгені, күйеуімен тас, яғни күйеуінде тұрған қаралықтарды өзін тартып алады да, беті қап қара болып кетеді, нұрын жоғалтып алып келеді. Міне осындай жағдайлар көп болып жатыр. Бұл да бір біздің қазақ халқындағы қазіргі үлкен бір қасіреттің бірі. Мінекей, яғни әйелде сәжде, еріне сәжде жасайтын әйелдер көбейген кезде біздің елдігіміз үзіледі, елдігіміз үзілген кезде біздің ұрықтарымызға жан енеді, жанданады. Сонан кейінгі қазіргі таң ең қателік не нәрсенде болса, біз ұрық дейміз да, ұрық болды. Егер де таза ұрық деген таза ақыл, ол кітап пенен иман. Мінекей, ең сондықтан бұны әр уақытта ұрық деген осы ақымақтық та. Ұрықтан пайда болады, бірақ әр уақытта жан да бар, әр уақытта ұрық та бар, әр уақытта жын да бар, әр уақытта шайтан да бар, әр уақытта сенің осы өнімнің бәрі сонда тұр. Сондықтан ол бірлік қалады. Соны оның әр уақыттың 14 дәрежесі бар. Періштелік дәрежедегі әр уақыттар бар. Ең төменгі тілдегі жаңағы албастылық тілдегі әр уақыттар, оның ә дейді, әр уақыттар бар. Мінекей, бірақ оны біз жамандауға, оны жек көруге қақымыз жоқ. Біз қалайда сол өзіміздің ата-бабамыздың сол кезін ертең біздің әруағымыз қандай болады? Міне біздің өніміз, біз әруақ арқылы, біздің барлық болмыс әруаққа айналады. Мінекей, біз тәніміз бәрі шіріп қалады да, әруаққа айналады да, әруақтың ішінен барып, сол барып біздің нәсіліміз бөлініп шығады. Әруақтың ішінен барып біздің жанымыз бөлініп шығады жәннатқа. Әруақтың ішінен біздің барып рухымыз таза ақыл болып бөлініп шығады. Мінекей, сол әруақтан бөлініп шығады. Бәрін сол жинайды ол қазына, содан барып осы жағын біз халықпен түсіндіруіміз керек. Оның түсі бар, түрі бар, өлшемі бар. Оның бәрін кез келген ананда ұрық, бұланда ұрық, ананда ұрықтың өзі төрт түрі бар. Ұрық дейді, ұрық дейді, ұрық осын төрт түрі бар. Төрт сипаты бар. Ол деген сөзбен Алланың үнімен байланысты ғой. Ұрық қайда бар? Талда да бар, хайуанда да, барлығында тұр. Өйткені оның Алланың үні тұр бар. Алла соны ұрықпен бейнеледі, бейнесі. Ол сыртында өріс болып тұр. Мінекей, кез келген қазір өсімдік тал, кез оның сыртында өрісі бар ма? Ұрығы сол. Мінекей, сондықтан бұл осыны біз жаңыстырмайық оны. Осы жағында халыққа қазіргі көбі түсінбейді, осы көз түсінбейді. Қазір бәрі мына масхабтың білімінен қазір онан сайын құртып алды. Қарсы болған, қазір масхаб қарсы болды. Бұл қой еткені мынау мәңгүт деген біздің ел билеушілерімізге, мәңгүт мынау ақын жазушы жазушылар қоғамына, мәңгүт мына білімді қауымдарға осы керекті осындай. Өйткені қазақты өзің мына жаратылысын, бейнесін түсіндірмеу бұларға керек. Өту керек еді. Осындай қоғамнан осындай басшылар, осындай билік бізде болу керек еді. Болу керек, өту. Сынақтан өту керек біз. Қазір өтіп жатырмыз содан. Енді қара, енді айтады, серік қосу, серік қосу дейді. Қазақта серік қосу деген сөз болмаған.
діндің ол арабтардан келген ұғым ғой. Бізде ол ұғым басқа болған. Қазақта серік қосу орта арсыздық деп атаған, бірақ сөзбен. Енді сенің әруаққа Құран оқып, сен әруаққа тағзым қылғаның арсыздық болса, сонда басқа не болады сонда? Сен намаз оқығаның онан жоғары емес ешқашанда. Сен мешітке бар намаз оқығаның енді, сен артынан әруақтарға Құран бағышламайтын болса, намазың бәрі қабылмайды. Міне. Бәрі айтқанда, Құранды сен әруақтарға, әруақ енді Мұхаммед пайғамбардың әруағына сен Құран бағышламайтын болсаң, сен оған не үшін намаз оқисың онда? Салауат деген сол ғой. Айта берсек, әңгіме көп. Болашақта Құдай қаласа бүгін шүрік үшін тоқтата тұрайық. Уақыт тығыз болып тұрғаннан. Болашақта жаңағы Алла деген ол бәрі, Алла деген бір, және деген Алла бір тұтас тілекті қабылдады дегенде болашақта аңғарайық. Біз аңғарғанда енді Құранда мынандай сөз бар да, сендер рабыларыңа мақұл десеңдер, арбаларыңа мақұл деңдер, намаз толғырыңдардан деген. Енді рабыларыңа мақұл деңдер деген ол Мұхаммед пайғамбарымызға алданың елшісіне ғана түсінбеген ол адамзатқа түсін ол. Арабымыз деген не? Арабымыз деген Құдай. Құдай деген Құдайсы құрайсы бінекей біздің бұны көріпатқан түсіміз, аянымыз, біліпатқан, яғни тылсым арқылы келіпатқан осы бізге ерісіпатқан белгілердің бәрі сол рабының белгісі ғой. Аян да белгі, уақи да белгі, бәрі де. Сол мақұл деу деген не? Мақұл деу деген қазір осы біздің әлеуметтік топтада ғана бар. Ол мақұл деген сен жақсы көріп, жаман түс көріп бәрі сен соған мақұл деуің керек. Мақұл жаман көрсетті ма? Алла тағала мақұл. Яғни бұл менде тұрған жаман, соған сен садақаңды бекіттің ба? Енді Алла тағала сен мақұлдан деп ана жамандықты алып тастайды. Енді жақсылық бірден көрсеттің бе? Алла тағала мақұл маған жақсылық көрсеттің ғой деп сен соны қуанышыңды соны тағып соны бекітіп қойдың ба? Онда Алла тағала сол сенің қуанышыңды шындықты ол саған шынға айналдырады мекен. Сол Құранда тұр. Арабыларыңа мақұл деңдер деген. Енді сол мақұлдаудың мақұлданың ең жоғарғы дәрежесі біз сен сол барып әулие әмбиелеріміз батырларымыз осындай жерге Құран оқып біз мақұлдауымыз керек қой енді. Ол мақұлдау не тұр? Мадақ Аллаға, Аллаға деген, әдән, мадақ деген не? Біз Құран оқылды ма Аллаға мадақ айтамыз. Құранның оқыған ішіндегі сол мадақ сүрелерін қана оқылу керек. Міне, ол ана дозақ туралы не емес, Құранның мадақ сүрелерін оқылу керек. Ол мына сен ол мына Фатиха, Ықлас осындай сүре, әр наулы оқитын сүрелер бар. Сонымен біз Аллаға мына сәлем дейді Алланың сүйген құлдарына дейді. Сәлем дейін. Құранда айтқан Нұхқа әлемнен сәлем. Ыбрайымға әлемнен сәлем деген. Неге? Әлем Нұхқа Құран оқиды, сәлем береді, зираттайды. Әлем Ыбрайымға басына барып зираттайды деген Алланың уәдесі ғой. Сәлем береді деген. Сондықтан мынау қазіргі біздің мынау жазып жатқан еңбектерімізді осы Құранмен міндетті түрде ол байланысы бар. Сондықтан Алланың құлдары мына шейіттердің зираты ашылды. Яғни егер де шынымен Алла жолында соғысқан шейіттер керек болатын болса, мінекей нағыз шейіттер, нағыз сахабалар мінекей Абылай хан атаның қасында жатыр. Әулие қор деген осы міне шейіттер Алланың өзінше сүйген құлдары. Сондықтан Алланың құлдарына сәлем берейік ағайындар мінекей. Аллаға мадақ айтайық, Құран оқиық, сосын барып, бұл жені әруақтан сұрау емес, бұл Құран аятымен. Яғни Аллаға мадақ айту, Алланың сол сүйген құлдарына сәлем беру дейді. Сәлемде енді сен сәлем беріп келіп, оны сосын сәлем беріп келген адам айтқан, ал енді сен өзің шаруаңды айта береді. Сәлем беріп барып, бұл жаны шаруамызды айта берейік. Бізге не керегін Аллаға солай жеткізеді. Өйткені көк пен жердің жалғанатын есігі қаз астананың қасында тұр мінекей. Ал аман болайық, зираттарыңыз қалып осына ағайындар. Әмин.